Аудандағы жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесін 78,5% жеткізу көзделіп отыр. Оның ішінде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 5 жылда 117 көшеге 2 миллиард 750 миллион теңгеге орта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы уақыт аралығында 100 шақырымнан астам жолға тас төселген. Бұл туралы облыс әкімі Дархан Сатыбалды аудан тұрғындарымен кездесуде мәлімдеді. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Мырзакент кентінде спорт кешенінің құрылысы жүргізілуде. Кешен пайдалануға осы тамыз айының соңына дейін тапсырамыз деп жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Атакент кентінің дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысына 200 миллион теңге қаралып, құрылыс жұмыстары келесі жылы аяқталатын болады. Одан бөлек Еңбекші және Жамбыл ауылдық округтерінде мәдениет және кітапхананың құрылыс жұмыстары басталып, осы жылы аяқталатын болады. Бірлік ауылдық округі Өркениет елді мекенінде 200 орындық мектеп құрылысына қаржы қаралып, осы жылдың соңына дейін құрылыс жұмыстары аяқтаймыз деп жоспарлап отырмыз. Кездесуде тұрғындар ауыз су, жол құрылысы, жайылым жер секілді өзекті мәселелерді көтерді. Облыс әкіміне сауалдарын жолдап, талап тілектерін жеткізді. Дархан Сатыбалдының сөзінше, кейінгі 5 жылда аудан аумағында ауыз сумен қамтылған тұрғындардың саны 15,9% артып, көрсеткіш 97,1% құрады. 18,477 абонент табиғи газға қосылған. 12 елді мекенде жүргізіліп жатқан жеткізуші газ құбырының құрылысы биыл іске қосылады. Дегенмен, тұрғындар арасында дәл осы көгілдір отын мәселесін қозғағандар аз болмады. Газ мәселесінде жазғанмын. 2015-тен бастап жазып келатырмын. Ал енді облыс осынша миллион деген миллион ақша аудардық. Сіздерге газ болады деген қағаздарым енді тұр. Ауданның әкіміне де, ауыл әкімшілігіне де айтылды. Ортада міне о Границада тұрған ауыл әкімдерін, ауылдарға газ барған. Ал енді бізде ортада тұр, газ жоқ. Газ міне 17 мың халқы бар. 5 елді мекені бар. Бірақ газ бармайды. Бізде мен қателеспесем, биыл қосымша 5 елді мекенді газдандыру жұмыстары жүргізілуде. Енді оның кестесі қашан тапсырылатын мен есімде жоқ, бірақ мына аудан әкімі айтып берсе, әне газ мәселесін. Бұл жерде бір ғана мәселе, бізде облысымызда да сонда көрсеткіш, облыста 76% құрайды қазіртанда. Газдандыру 1 миллион 600 мыңға жуық халық қамтылған. Бірақ біз бұны қаржыландыруға жобалық сметалық құжаттамасын бәрін әзірлеп қойғанбыз. Бізде қыруар құжаттар тұр. Дегенмен де мына жерде қазақ газының өкілдері отыр. Олар да маған айта алады, сіздерге тағы да қосымша. Бізге оны қаржыландыруға қаржы кішкене тиім қойып отыр, себебі газдың дебиті жетпей қалуы мүмкін. Биыл қыста көрдіңіз ғой қандай жағдай болды. Соған анау тапқан газдарымыз біздің тұтынушыларға жетпей қалуы мүмкін. Облыс әкімі Мақтарал автоматты газ тарату станциясының құрылыс жұмыстары биыл аяқталатынын атап өтті. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы 9 елді мекенге табиғи газ жеткізіліп, қамту деңгейі 65,2% артады. Сұрақ-жауап кезеңінде облыс әкіміне аудан тұрғындары түрлі ұсыныстары мен пікірлерін айтып, өтініштерін жеткізді. Айта кетейік, облыс әкімінің халықпен кездесулері өзге аймақтарда жалғасын табады.